Бүгін елімізде тәрбиешілер күні тойланып жатыр. Республика бойынша осы бір қиын әрі жауапты жұмысты жанына сергеткен 100 мыңға жуық маман бар екен. Бөбектер үшін екінші үй саналатын мекеменің қызметкерлері оларды қызықтырып, жағымды эмоциялар сыйлау жолында аянбай тер төгіп келеді. Айтулы датаға орай елордадағы балабақшалардың біріне барып, жұмысын көзімізбен көріп келдік. Елімізде бас аяғы 11 мыңнан астам мектепке дейінгі орталықтар жұмыс істейді. Балабақшаға баратын балалардың саны 1 миллионға жуықтайды. Ал бір ғана Астананың өзінде 500-ге тарта мекеме бар. Мұндай орта баланың дамып, білім нәрімен сусындайтын жері, бүлдіршіндердің дағдыларын айқындап, қоғамға бейімдейтін тәрбиешілерге соңғы уақытта көп көңіл бөлініп келеді. Мен осы салада 30 жылдай жұмыс жасап келе жатқаннан кейін үйреніп кеттім біріншіден. Баламен жұмыс жасау мен үшін үлкен бақыт, қуаныш. Мен осы балаларды тәрбиелей отыра өзіме бір жақсы рухани байлық аламын. Ұнайды балалармен жұмыс жасаған маған. Тәрбиешілердің мәртебесіне мемлекет тарапынан лайықты көңіл бөліну қажеттігін мемлекет басшысының өзі де бірнеше рет айтқан еді. Соңғы жолдауында олардың мәртебесін арттырып, жалақыларын көбейту керектігін шегеледі. Сондай-ақ осы саладағы мамандарға қойылатын талаптардың бекітілу керектігін де ескертті. Қиындығы мен жауапкершілігі мол мамандыққа қызығып, арнайы білім алған педагогтар да баршылық. Солардың бірі Кәусар балабақшасының дене шынықтыру нұсқаушысы Ернар Жұмамұратов. Балалармен жұмыс жасау әрине қызығырақ. Әрі шынайырақ десем дұрыс болар еді. Мысалға сабақты қалай өткізсен, дене шынықтыру сабағын қалай өткізсен, қалай өткізгеннен балалардың эмоциясынан сразу көрініп тұрады балалар. Сол жағынан кішкене балалардың жұмысы осылай оңайырақ десем дұрыс болар еді. Адам деген өзінің жаңағы өзінің қалағанын істесе, ол жұмыс сияқты сезілмейді. Ол өзінің өмірі сияқты сезіледі. Мамандардың дерегінше соңғы уақытта елімізде бала тілінің кеш шығуы белең алған, алаңдаған ата-ана перзенттерін арнайы орталықтарға тасып әуреге түсіп жүр. Тәрбиешілердің пікірінше баланың қалағанын айта алмауының бірден бір себебі ұялы телефон екен. Сондай ақ балабақша мен үйде бір тілде сөйлемегендіктен осындай проблемалар көбейген көрінеді. Тілдің дұрыс сөйлемеу ата-ананың бір тілде орыс тілде сөйлеп, балабақша қазақ тілде сөйлейді. Тәрбие екі түрлі, үйде басқа, балабақшада басқа. Содан кейін бала қай тілде сөйлерін білмей, оғанында балаға әсер етеді. Балабақшада бір тілде сөйлесе, үйінде де сол тілде сөйлесе, онда баланың тілі тез шығады. Және баламен бірге көңіл бөлу керек. Күніне бір жарты сағат, 20 минут баламен жұмыс істесе ата-ана. Астанада жалпы 100-ден астам мемлекеттік мектепке дейінгі мекеме бар. Соның бірі Кәусар балабақшасы. Іргетасы 2015 жылы қаланған орталықтың бүгінде бірқатар жетістіктері бар. Айрандай ұйып отырған ұжымды балауса Қайырғалиева басқарады. Мекеме басшысы осы бала тәрбиесіне ширек ғасырға жуық уақытын арнаған маман. Педагог әр балаға үлкенді үлгі бола білсек, толағай жетістікке жетеміз деген пікірде. Біз баланы қазіргі заман талабына сай Лега орталығында ана тілінде сөйлеу мәдениетін дамытамыз. Яғни бала сол жерде отырып, жаңа сөздерге үйренеді. Құрастыру текшелері, құрастыру арқылы үй жиһаздарының әртүрлі макеттерін жасайды. Барлық үлкендер бірігіп, біз балаға үлгі болу керекпіз. Әр ісімізбен, әр әрекетімізбен, әр сөзімізбен. Ал осы жерде айта кететін дүние, сөздің пайыздық көрсеткіші өте төмен бұл жерде. Қазақта ел боламын десең, бесігіңді түзе деген әдемі сөз бар. Сондықтан мектепке дейінгі тәрбие жұмысы басты назарда болуы керек. Бірақ елімізде 2-ден 6 жасқа дейінгі балалардың тек жартысынан астамы ғана балабақша табалдырығын аттаған екен. Осы олқылықтарды шешуге мемлекет басшысының өзі пәрмен берді. Енді білікті тәрбиешілерді оқытатын жоғары оқу орындарына көбірек гранттар бөлініп, заманауи балабақшалар бой көтеруі мүмкін. Қайыркен Отыншай, Туған Бағланов, Еуразия, 1 арнасы.